Сәлем, достар, сіздермен бірге Арман KZ Геймер. Короче, біз PUBG ойнайтын боламыз. Иә, PUBG Mobile. Ендеше кеттік. Қазір, достар, міне, қазір PUBG Mobile деп аталады. Новый серия шықты. Зво зона дейтін ка, сондайды ойнайтын боламыз. Прикинь, достар, лайктарыңызды басып, аямай подписка, подписчик басып отырамыз. Қараңыздар, бізде қазір кеттік, ал матчты бастайық. Да? Кеттік. Міне, короче, достар, бізде міне қазір, иә, қош келдіңіздер. Бізде қазір міне бастаймыз зона, прикинь, достар. Енді мына жақта ВС деп тұр, енді айдаһар мен динозавр, прикольный емес пе? Лайктарыңды басыңыздар, достар, басып отырыңыздар лайктарыңды. И, достар, маған подписка басып, подписчик не істейміз, короче. Енді, достар, бізде жақында стрим бола береді. Кеттік. О, прикинь, достар, біз базада тұрмыз. Бізге де барыл. Енді барыл менен УЗИ керек. Ка, достар, мен бір көріп тұрсыздар, ка, бәрін. Айырам бәрін. А, арттан келді, достар, арттан келді. Не деген арамдық. Читерство. Прикинь, нақты читерство, достар. Читерство толып жатыр. Көріп жатырған шығарсыздар өздеріңіз де. Хотя бы убито қылып тұрсақ, ұтылсақ та ештеңе болмайды. Ұтылсақ та ештеңе болмайды. О, килді ұрлайды. Мен өлтірдім негізі ол адам. Ах ты, достар. Өзінше ол легендарный автомат алғым келіп тұр еді. Эби, эби. Атпа. Егер мен сияқты YouTube түсіргілеріңіз келсе, ду рекордер затын ұсынамын. Монтажбен болады барлығы. Монтажбен. Компьютерден ендеше. Монтаж компьютер. Компьютерден емес, ойын құрсын. Ойын, ойын. Мынау не? Читерство ма? Қараңыз. Біз бәріміз айырылып кеттік. Бізде 16 адам өлтірдік, аналар 20. Читерство болғасын енді. Қара, көр, екеуі жабысады. Мен PUBG ойнап білмеймін, достар. Free Fire'дан да болады, легендарный автомат ойындарда көп кездеседі. Так что изи хедшот. Ай, көбейту. Айыр отырық, достар, айыр отырық. Ал, достар, міне, короче, енді ең басында, енді ең бірінші видеом, қатал қарамай қойыңыздар енді. Қатал қарамайды деп ойлаймын. Достар, осы видео қызық болмай жатса, келесі видео қызық болады. Ол енді монтажбен жасалады. Қорықпай қойыңыздар, ал келесі сау болыңыздар.